Баршаңызға сәлем! Менің каналыма қош келдіңіздер және менің каналыма тіркеліп кетіңіздер, ол мен үшін маңызды. Бүгін мен сіздерге MV компаниясының ыдыс жууға арналған қойытылған сұйықтығы жайында айтпақпын. Өте тиімді концентрацияланған тазартқыш ыдыстарды таза және өте тамаша тазартады, зиянды қалдық қалдырмай, толығымен шайып тастайды. Алоэ вера мен перила негізіндегі компоненттердің арқасында қол терісін тітіркендірмейді. Жаңа туылған нәрестенің алғашқы күнінен бастап нәресте ыдыстарын, бөтелкелерді және ойыншықтарды жууға болады және де жемістерді, көкөністерді жууға жарамды. Өніммен хрусталь, күміс және фарфор бұйымдарын жуу үшін пайдалануға болады. Концентраттың арқасында ас үй губкаларынан, сүлгілерден, канализациядан шығатын жағымсыз иістерді жоюға болады. Концентрат жұмсақ және қауіпсіз, қоршаған ортаны жинақтап ластайтын фосфаттар, күйдіргіш сіттілер, хлор ағартқыштары да жоқ. Эфир майларының арқасында жағымды қош иісі де бар. Ыдыс губкасы ыдыстарды жууға, ластанған беттерді тазалауға арналған. Губка торлы көбік резеңкеден жасалған. Олар тамаша жуылады, пішінін ұзақ уақыт сақтайды, ыдырап, тез кебеді. Губкалар нәзік беттерді ақырын тазалап, күйіп кеткен тамақ қалдықтарын жақсылап тазартады. Ал металдан жасалынған губка ас үйде жұмыс істеу үшін таптырмас құрал. Ыдыс беттерін сырмай, кеуіп қалған асты және дақтарды күш салмай кетіре алады. Ас үй плитасы, жылтырамаған кастрюльдер және табалар, грильдер және фаянс ыдыстарына тамаша көмектеседі. Әйнек ыдысты, тоттанбайтын подностарды және де барлық асханалық ыдыстарды күтіммен тазартады. MV компаниясының ыдыс жуатын концентраты ол жай ыдыс жуатындардан 8-10 есеге дейін үнемді. Бутылкасы 5-6 айға дейін жетеді.